Мына құмырсқалар өздерін жайсыз сезінуде. Мұның бәрі айналасында ұшып олардың мазасын алып жүрген шыбындардың кесірінен. Бұл шыбындар жердегі ең кішкентай шыбындардың бірі және олар осылай құмырсқаларға шабуыл жасайды. Ондағы мақсат құмырсқаның құйрығына отыру. Содан соң шыбын оның үстінен көп ұзамай ұшып кетеді. Арада 5 күндей өткен соң, құмырсқаның жағдайы күрт өзгеріп, ол өзін біртүрлі сезіне бастайды. Алғашқы белгілерінен 7 сағат өткен соң, құмырсқаның басы денесінен бөлініп, жерге түсіп қалады. Бірақ ол бірден өліп қалмай, алдағы 12 сағат бойы осындай басы жоқ күйде жүретін болады. Бейшара құмырсқаның бұндай жағдайға душар болуының себебі әлгі 5 күн бұрын оның құйрығына отырған шыбын оған өзінің жұмыртқасын салып кетті. Жұмыртқадан шыққан дернәсіл құмырсқаның ішінен оны жей бастайды. Және оның ішіндегі шыбын шыққанша құмырсқа оны тірідей жеп жатқанын сезіп, осындай азапты күй кешетін болады. Бір қызығы шыбын құмырсқаның мына қимылдап жүрген дене бөлігінде емес, түсіп қалған басында орналасқан болады. Жаңа Зеландияның аралдарының бірінде, нақтырақ айтқанда, Уайт Айленд аралында түскі уақыт өте ыстық болады, және бұндай аптап ыстықтан мына құстар зардап шегеді. Құстардың ұяларына салқын теңіз өте жақын болғанымен олардың балапандары әлі ұша алмайды. Дегенмен ересек құстар бұл мәселені керемет әдіс арқылы шешеді. Олар теңіз түбіне сүңгі бол жақтан балдырларды жинап келеді. Сосын оны ыстықтап жатқан балапандардың үстіне басады. Африкада тіршілік ететін ұзын құйрықты тоқыма құстары осындай қызықты әрекеттер жасайды. Олар шөптер арасында осылай ұзақ уақыт бойы секіріп тұра береді. Олардың бұлай жасауының себебі бар. Бұл жақта шөптер өте биік болып келеді. Сондықтан оларды ұрғашылар байқау үшін осындай әрекеттерге барады. Ал ұрғашылар олардың қаншалықты биік әрі ұзақ секіргендерін де бағалайды. Ішіндегі ең шыдамсыз ғана ұрғашылардың назарына ілігеді. Сұқсыр үйректерде жұптасу маусымында таңғалдырудан қалыспайды. Олар ұрғашылар алдында осындай қойылымдарын қояды. Манакен торғайларының ұрғашыны өзіне қарату әрекетін қараңыз. Ұрғашының алдына бірнеше еркек құстар келіп, кезекпен ауысып өз өнерлерін көрсетеді. Бір қызығы, бұл ұрғашыға тек біреуі ғана үміткер, қалғандары оған көмекке келген. Қойылым соңында үміткер еркек құс жалғыз өзі биді аяқтайды. Сосын ұрғашы құс өз шешімін қабылдайды. Ұнамаған сияқты. Бұл Паротия Ванесса құсы өздерінің танысу рәсіміне өте байсалды түрде дайындалады. Және бұл жерде тазалық маңызды рөл атқарады. Барлық жапырақтарды жинап, қоқыстарды лақтырып өзінің бей алаңын тазалайды. Ол әрбір түскен жапырақтарға мән беріп, айналаны мұнтаздай етіп тазалайды. Бәрі ойдағыдай болса, еркек құсы өз қойылымын бастайды, ал ұрғашы құс оны жоғарыдан тамашалайды. Әртүрлі қимылдар жасау арқылы ұрғашы құстың көңілінен шығуға әрекет етеді. Екеуінің болашақ ұрғашы құсқа байланысты, оның тазалығы және көрсеткен өнері ұнаса, онда олар бірге болады. Ұнаған сияқты. Қазір біз сіздермен киттерді өлтірушілер немесе ғылыми атауы оркалардың тамаша аң аулау әдістерін тамашалайтын боламыз. Бұл дельфин тұқымдастары өте жоғары интеллектке ие болып келеді, және аңшылықты олар әртүрлі әдіс тәсілдер арқылы жүзеге асырады. Олар бірнешеге бөлініп мұздықтардың үстінен өз олжаларын іздейді. Анықтаған сәтте оны бірден арнайы дыбыс арқылы өз отбасына хабарлайды. Ит балығы өте үлкен мұздықта жатқан соң, оны жай толқын арқылы құлату мүмкін емес. Сондықтан олар басқа әдісті ойластырады. Ұрғашы орка бастаған топ алдымен мұз астынан толқын жасап, үлкен мұзды бөлшектерге бөліп сындырады. Ит балықтың жағдайы қиындай түсті. Ол енді жыртқыштардан құтыла алмайды. Ал жыртқыштар кезекті толқын жасау үшін ит балық жатқан кіші мұзды бөлікті таза су бетіне қарай итеруде.
Осындай жоғары интеллект пен ауызбіршіліктің көмегімен бұл жыртқыштар қоректік тізбектің жоғарғы бөлігінде орналасқан. Бұлардың жабайы табиғатта жеке жаулары жоқ. Қорқынышты ақ акуланың өзі олардың жемтігіне айналады. Циклозома балығы ұрғашының алдында би билеу арқылы назарын аударуға әрекет етуде. Сонымен қатар ол өзінен феромон бөліп мүмкіндігін одан сайын арттыруда. Алайда оның бөлген феромонның иісі тек ұрғашының ғана емес, синодонтис көкек балықтарында өзіне қарай тартады. Олар үшін бұл сәт өте маңызды болып келеді. Сондықтан дереу сол жаққа қарай бет алады. Себебі бұл жақта циклозома балықтары уылдырық шашуда және оларға шабуыл жасайтын орайлы сәт. Көкек балықтар олардың уылдырықтарын тойғанша жеп, сонымен қатар өздері де сол жерге уылдырық шашып үлгереді. Содан соң циклозоманың ұрғашысы қалған уылдырықтарды жинап алады. Бұл балықтар өз ұрпақтарын ауыздарында өсіреді. Бірақ оның аузында әлгі синодонтис көкек балықтарының да уылдырықтары қосылып кетеді. Олар тез өсіп, циклозоманың ұрпақтарын іштей жей бастайды. Өкінішке орай, ұрғашы балық оның аузында не болып жатқанын білмейді. Ол дәл осылай бөтен балықты өз аузында өсіріп шығарады. Бұл балықтың шынайы балаларының азғана бөлігі аман қалады. Тауешкілердің бұл қабілеттері барлығын таңғалдыратыны анық. Олар тау шатқалында өмір сүріп, биік қыраттарға өрмелейді, өздерін жоғарыда жайлы сезінеді. Ешкілер таулы жерге жейтін азығын іздеп табу үшін де шығады. Жаз уақытында тауешкілер таудың жоғары бөлігіне теңіз деңгейінен 4,5 мың метр биіктікке дейін көтеріледі. Олар тіпті су қоймасына өрмелеп шығады. Ол жақтан ешкілер өздеріне қажетті тұздар мен минералдар жинайды. Тау ешкілердің лақтары да бұндай қабілетке ие болып келеді. Ешкілердің бұлай еш қиындықсыз қозғалуының сыры олардың тұяқтарының ерекше құрылымында. Сырты өте қатты, ортасы жұмсақ болады. Соның арқасында ешкілердің тұяқтары кішкентай болсын шығыңқы жерлерге іліне береді. Лақтар әлі кішкентай болғандықтан тез шаршап қалады. Бұл жерде тоқтап тұру өте қауіпті. Сол кезде көмекке лақтың анасы келіп оған тірек болып, ұйықтап күшін қалпына келтіруіне мүмкіншілік жасайды. Одан кейін олар қажетті минералдар мен тұздарына жеткенше биіктікке өрмелеулерін жалғастырады. Әдетте біз құстардың балықтарды аулағанын көреміз, бірақ бұл жолы бәрі керісінше мына карангс балықтары судың айналасында ұшып жүрген құстармен қоректенеді. Олар су астынан жоғары жылдамдықпен келіп, су бетінде жүрген құстарға шабуыл жасайды. Балықтардың жемтігіне көбінесе құстардың әлі дұрыс ұша алмайтын кішкентай балапандары түседі. Дәл осымен біздің видеода өз мәресіне жетті. Назарларыңызға рахмет. Видео қызықты әрі пайдалы болса, арнама жазылып, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпа. Келесі кездескенше сау болыңыздар.